Менде бір тасбақа бар, оның аты Томпақ. Оны суға саламын, қалай жүзеді байқап. О суды ішіп қойды. Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай. Сабынды ол жеп қойды. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ал қазір үйде жатыр, көбіктермен ұйықтап. Буль-буль, буль-буль-буль-буль, буль-буль, буль-буль-буль-буль, буль-буль, буль-буль-буль-буль, көбіктермен ұйықтап. О-оу! Менімен бірге қайталап көрші. О-оу! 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 Көрдің бе? Біздің тасбақамыз, жасыл тасбақа кір болып қалыпты. М-м-м. Бірақ мен білем, біз оған көмектесейік. Сен маған керемет көмектесесің. Бұл жолы да көмектесші маған тағы да. Тағы да маған көмектесесің бе? Иә? Рахмет. Біз тасбақаны ванна бөлмесіне апарайық. Кәне, кеттік. Мынау біздің ваннамыз. Қарашы, ваннаға не жетіспейді? Иә, бұл жерде су жоқ екен. Оған су құю керек. Қазір мен айтамын су, сен айтасың қос. Сонда су ағады. Кәнекей, су қос. Бірге тағы да айтайық. Су қос, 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 суды қосу, суды қосу. У, қарашы, су енді бар. Біздің тасбақамыз тап-таза болып шығады. Рахмет саған, досым. Сен маған керемет көмектестің.